Biz var ғой жобада Нұрсұлтан өзіңізді ортаға шақырсақ келіңіз. Кеше үміткер ұнамады деп айтыпсыз ғой. Кімге айттың? TikTok'ta. Ooo. Şimdi ben birnişe okurmanıma tapsırma verip koygan edim. Strasın. Ötünüş TikTok'ta otursanızlar, Nursultan'ın sözün söz be söz aytıp otırınızlar. Jok, ol azil bolu o, Diana Hanım. Ooo, üstüydü o endi. Bılay bol, ne degen, kaktan bilip koyan. Men şun da aytam da, keşe son aytın da. Mana bir erden eferge şıkar, 100%. Buyursa. Ол Зухрада болды ол кезде. Ол кезде 4 адам болды. А, білмеймін кіммен отырғаныңызды. Зухра ханыммен отқам ғой. Мен Зухраға прикол ретінде айттым ғой. Маған келген үміткер саған құсай деген, ертең қайтарам деп сарказммен сөйтіп Зухраға сөйтіп айтқам ғой. Құсай ма не? А? Екеу мен құсаттым өзім. Аха. Неге қайтарам дедіңіз сонда? Зухраға тисіп өткенім ғой, жаңа хан. Білесіз ғой, жақсы көремін ғой Зухраны бұрыннан. Содан кейін тисіп өткенім ғой. Насиба қалай? Насиба жақсы. Кездесу болды ма? Болды, жаңа хан. Енді Насибаны шақырайық, келіңіз. Hoş geldiniz, Насиба. Sağolunuz, kalay. Jaqsı. Kezdesu boldı mı keşe bizdin kök köz jigitpen? Arine boldı. Süret video bar mı? Jibergen edim. Bar bolsa köreyik. 12 sekundtık. Atsan meni, jüreğimde oğun bəldeyt. Dərgen zinzimde, şıqtığın mərmimde. Jana hanım, mına neğiz 2,5 saatlik edi o? Qısqartqan qoy. Qısqartqan qoy, qısqartqan. Ол жерде тамақ, одан кейін оразада біз кішкене тамақ көрсетеді. Тамақ көрсетілмейді, Диана ханым. Су ағашын. Сенікі мен суық болды. А, ауыз ашар. Тамақ мүлдем көрсетілмейді. Содан кейін енді бізге кездесудің қызықтарын айтып берсеңіз. Ой, қызық. Былай болды, сіздер жібердіңіздер мына жақта далаға шығып жүрмін, былайынан енді жиналып отырмын ғой. Насиба. Қазір оператордан сөз естейсіз. Насиба тұр былайынан. Хабағы бит тұр ғой. Бұл қабағы неғып түшті дұрды. Білесі қой, Диана ханым, ары кетсе, 7 минут сөйлесем, қабағын ашып аламын ғой. 7 минут. 7 минутта болды, асылды. Көрінеді адам ше, бүйтіп уже. Бүйтіп келеді, күліп кетті қарай жегеміз. Әпшін, өз жерден пәске қарай ұрдық қой ола. Қай қайды? Асылға қарай ше, мынау. Сіз өз қалай-қалай сөйлейсіз, Нұрсұлтан? Сөйтіп кетіп баратыр, Диана ханым кетіп баратыр, енді бұлай асылға қарай ғой. Ауыз ашарға Насиба да ораза ұстайды екен, бірге ауыз ашайық деп шештік. Сонымен жарты бір 50 минуттай бар. Қой жайлап кеттік. Погодада бір керемет ыңғайлы болып тұр кезде кетіп баратыр. Бір кезде Арбат жаққа бардық. Бардыңыздар. Иә, 7 минут қалды ауыз ашуға. Енді бір қызық екен да, ана кафелерде ше, бүйтіп кіресің ғой, адамдарға бір күшті көрінесің екен. Бәрін алды тола да тамаққа. И бәре бір біріне қарап отырды да көресің, бір күшті бір көрінесің екен. Бір орын жоқ, Диана ханым ше. Сондай өзі. Иә, в шоке, ема, үйде адамдар тамақ ішпейді екен. Бір кафеге кіреміз жоқ, екіге кіреміз жоқ, 2 минут қаппай, 3 минут, үлгере алмай жатыр. Қалай істеймін сол, сөйтіп магазиннен су алып, сол кафеге кірсең, сол жерде құрма, бәрін дайындап қой, үйде орын жоқ, сол жақта ауыз ашып, қой асықпай, су ішіп, көшеде жүре отырайық, мына жерде сәл жүргеннен кейін бір ыңғайлы жер тауып, тамақ ішіп, әңгімелесіп, жағдай сұрасып, білісіп, семья туралы білісіп, мен туралы білісіп, мен қандаймын, сен қандайсың дегендей бір әңгіме болды. Бірінші танысқа қыз ашылды ма? Ой, керемет ашылды. Біріншіде мен бір шыққан кезде бүйтіп андай келген кезде былай ойлапты, сразу шығармайды деп ойлапты да, мен келемін, мысалы үшін мен келген кезде мен сразу шығармаймын деп, содан дайын болмай келіпті да, өзі в шоке болып шығып кеткенге соған не болып жатыр. Ашылды, бірінші кезде бүйтіп далада эмоциясын қарасам, бір ашылмайтын зат қабағына жоқ, өте ашық жақсы. Экономичный екен, Диана ханым. Және мен сізді кішкене мақтасам бола ма? Болады, Диана ханым, мақтаңызшы. Әлде өзіңіз айтып бересіз бе? Бағанағы әңгіме ғой, ұялы телефонның мәселесі. Мен түсіндім. Сөйтіп шығарып салдым, үйіне дейін шығарып салдым. Сөйтіп келе жатырмын ғой, Диана ханым, келе жатырмын. TikTok, прямой эфирде келе жатырмын ғой, енді әңгімелесіп жолда. Иә, иә. Қараймын қарай, соңғы үлгідегі телефон жатыр, Диана ханым. Артында карточкасымен, иә, артында карточкасымен, не банк карточкасымен. Бүйтіп қараймын, жан жағыма қараймын. Сенбей жатырмын да, енді десе әдемі болып тұр ана жылт жылт деді. Бүйтіп
Yenki yem garaj, dalşı garaj, bana videolar var o, prank prank deyip, sonunda yapma, il japsır koyama deyip, şandan garaj. Kötürem, normal ne bro? Yema, Diana Khan, ben nerede? 76 şayta, mani ağımın, barbar, lambart, oyun bär git bara. Ötürek bağınız, Ramazan ayında olar jok, olardın, barlığı ksen deyip. Yani, bilmem ben, nem nege ekim. Ulu özgizdin, müyengiz oyun. Nafsında, aram oyun bay endim. Süyütüp garaj, ya, perişte aldım, sonunda yapma. Oyun bär garaj, tak, sayağı, kak raz özüm, sayağı çıktı raz jürüm, telefon alardınlar, köp. Сөйтіп ойланып тұрдым, тұрып қалдым, кішкене шок тұрып қалдым, тоқта дедім, бұл бір нәрсе болып қалса деп, бірінші видеоға түсіріп алдым, так, мен өзімде телефон тауып алдым, ақыл сразу ұстайды ғой, мозги. Одан дальше тұрдым, тұрдымда, мына жақтан мен тамақ алып кетемін ғой, неден, ауызашарға, Назгүл ханымнан. Соны ұмытып кетіппін ауыз ашып жатқанда, соған баратқанмын ғой, сол жолы. Енді ананы көргенде бәрін ұмытасыз ғой. И ол тамақты алдым, дайын шықтым, и бит қарады, балдар тұр, не тұр, адамдар көп ана жерде. Сөйтіп бір кезде звондады ана телефон. Звондады, қой дедім, алдым, о, ана жақта дауыс жоқ, мы у вас, сізде қалдырып кеттік пе, кафеде қалды, жоқ, жоқ, келіңіз десем, бір хиджаб киіп алған қыз, 20 мен жүріп келеді ғой. Алдыма келді, қолына бердім, қуанды. Мен өз өзім қалай қуандым Диана ханымға. Мен бір анау кетіп баратқанда өз өзіме бір анда бүйте ойланып келдім да, бір анда бір жеңіл боласың ғой, бір денең жеп, мен қандай күшті адаммын деп жүгіргенім ғой мен дедім. Йома. Сонда бір қызық жағдай болды Диана ханым. Енді ол кісінің өзінің бір қуанышы жүзінде тұрған шығар. Ол күшті қуанды да, маған рахмет. И так ол мақұл ана балдар тұр ғой. Біраз болды. И братан, еркексің, еркексің деп, мен бейт көтіп барамын. Күшті. Дұрыс, жақсы үлгі, міне осындай әңгімелер жайлы көбірек сөз қозғаса, біздің жобамыздың мықтылығы сода. Жарайсыз. Рахмет, рахмет. Енді оның екі есе, үш есесі өзіңізге береке болып қайтып келсін. Уже келді кешке. А, келді ме? Уже нормально. О, кеше келді дейді. Түнде. Қайдан келді? Сол Құдай бұйыртқан, нағашыларым аман болсын, тік-тоқ Диана ханым. Болды. Сонымен солай, күшті, солай бір. Енді біз Насиба ханымның дауысын тыңдайық. Тағы мен айтайын, азанға дейін, мен специально говорю, жазбадым. Бір көрейші дедім да, менде де бір кішкене проверка болған енді, мен өзім бір жазама, несі, не, бірақ өзіме ұнамайды қызым жазғанша. Жазбады азанға дейін, азанда өзім жазбадан кейін, қайырлы таң деп. Солай, нормально. Қыздың жазғаны ұнамайды, өзіңіз де жазбайсыз, күшті. Азанда жаздым бірақ. Насиба, енді сізді тыңдасақ. Келешегі кездесу, Нұрсұлтан туралы айтып берсеңіз. Кездестік, күшті кездесу болды. Бірге ауыздаштық, ауыздаша жасап берді, рахмет, Нұрсұлтан. Әңгімелестік бірге, сол. Анасын өте жақсы көреді екен. Анасын, иә, өте жақсы көреді. Анасын сыйлаған жігіт, әйелін де сыйлай алады деп ойлаймын. Өте жақсы жігіт, ашық. Мен өзім кішкене тұйықпын ғой. Нұрсұлтан ашық болғаннан кейін кішкене не істеді ғой деймін, әңгімелесіп кеттік ары қарай. Жақсы болды. Күшті ашылды Диана ханым, күшті ашылды. Қандай жігіт деп ойлайсыз? Сипаттап беріңізші үш сөзбен. Өте әдемі. Әдемі. Қыз сыйлай біледі. Қыз сыйлай біледі. Ашық еще. Ашық. Крит ештеңе жоқ. Жасырын ештеңе жоқ. Диана ханым. Керемет. Иә, еңірек сіздің шашыңыз өсіп кетіпті. Иә. Бір күнде. Бірақ осындай шаш өзіңізге жақсы жарасады. Иә, рахмет. Әдемі болып тұрсыз. Рахмет. Насиба, қош келдіңіз. Жаңа Нұрсұлтан аға айтып жатыр ғой, менде проверка болды деген сияқты. Күштіміз, иә, үміткергесе проверка жасап, үміткерге отырамыз сөйтіпші. Нұрсұлтан аға, сіз, менің ойымша сіздікі проверка болған жоқ, сізде просто интерес болған жоқ та үміткеріңізге. Потому что сіздің ойыңыз, менің ойымша, вообще басқа жақта жүрген сияқты. Қай жақта жүр ойын? Шақырып алайын. Мен жанымда. Тағы да? Иә, себебі Диана ханым күнде жанынан шықпайды, эфирға дейін де, эфирден кейін де, жарнама сайында жанынан шықпайды мүлдем. Басқа ешкіммен сөйлеспейді да, всегда осы данамен бірге жүреді. Және де мен бір ретте бүйтіп енді әзілдесіп, видеоға түсірейін ба екеуіңізді деп сөйткенмін ғой. Сөйтіп едім, одан ары жақындап данаға видеоға түсіріп алсын деген сияқты сөйтіп жүрді да. Ойбай! Сіз сөйттіңіз ғой? Ема! Енді түсірме мені.
Яна ханым, негизи болса үмүткерлер келген сайын биз айтабыз го, коспаңдар, мына жерде отурган катышуучуларды бир-бирине коспаңдар дейбиз го. Бирок энди көргөн нерсени айтуу керек. Ол уже бүгүн гана эмес, кеше эмес, алдын күн эмес, уже канча күндөн бери уже бакылап келе жатırбыз го. Тек гана бирге отуруп тамактанады. Например, Дана боянып алса, шашын сетсе, биринчи барып Нурсултанга барады. Калай айтым болуп турма. Унайма сигенди. И ким Нурсултанда кетер эмес, кадимгидей өзүнүн бир комплименттерин айтат бир-бирине. Эфирге келсе де бирге отурат, бирге жүрөт. Енді осы үміткер келгеннен кейін кішкене сондай нәрселерді қою керек сияқты Нұрсұлтан. Я Диана ханым, мен де қосыла кетсем, негізінен сырт көз сыншы дейді ғой, енді осы жерде бірге жүреміз, көреміз барлығын. Мен де осы Диана менің көрген нәрсесін мен де көріп жүрмін да. Негізінен Дана бір Нұрсұлтан аға жақтан бір қадам күтіп жүрген сияқты. Бәрібір де сіз ер адамсыз ғой енді. Дана енді былай намектайды сізге, былай намектайды, құрта келіп береді сізге, сіздің жағдайыңызды жасауға тырысады деген сияқты ғой енді. Сіз жақтан да бірдеңе болу керек қой. Жо-жо-жо, Диана ханым, ұят емес пе шамалы? Ұят. Мынау негізі ұят болып отыр. Ей, ақыры сондайларың бар екен, Нұрсұлтан мына жерде отырып алып, ойбай-бай деп айқайлап тұрып, пікір айтпай ақ қою керек еді. Егер де ол нәрсе қаламасаң, сен ақылды жігітсің, сен үш жыл болды ма жүргеніңе, сен специально может бұл нәрсені істеп отырсың, сен эфирге шығу үшін. Ей, кеше ғана апатия үміткерің келді, мына жаққа көңіл бөлсейші, жап-жас 18 жасар қыздың алдына айнап шықпай. Жо-жо-жо-жо, мен қолдамаймын. Амрахул, айналайын, пікір айтқан қыздар үш қыз айтты, Давапқа хамо айтты. Анау ойланып қалды ғой, бана сөйлетесіңдер ме, сөйлетпейсіңдер ме? Бір пікірге жауап бермеді ғой, Диана ханым, шыны керек. Диана айтты. Нұрсұлтан жауап берсей, Хамрақыл күте тұрсаңдаршы бір-біріңді кішкене жауап берсін, пікір айтады, сұрақ қояды, содан кейін айтады. Диана ханым, ой, рахмет. Енді білмеймін ғой, фур-фур-фур подряд кетіп жатыр ғой. Не ғой, Диана ханым, енді бұл әңгіме бірінші мәрте қозғалып жатқан жоқ, бұл мен келгелі бері қозғалып жатқан әңгіме. Уже мен құлағымда, миымда барлық жері үйреніп қалды. Иә, Дана мен сіздер де мысалы үшін аралас. Білмеймін мен ол нәрседен қорықпаймын, не істемеймін, тығылмаймын, мен өйткені менде ешқандай ой жоқ, арам ой жоқ, иә. Содан кейін мен жасырмаймын ешкімнен, зачем мен оны тығылып үйтіп жүремін. Ондай іштен кейін арам ойымда нем болмағаннан кейін бір общением жеңіл да, мен Данамен өте жеңіл да, әңгімелесуімді, немді. Содан кейін бір араласып жатқаным бар, иә, тиктокқа түскенім бар, иә, бірге кейбір кезде бүйтіп шығарып салғаным бар, иә. Ода тұрған не бар? Қызбен ханым айтып кетейін, шығарып салғанда по пути ғой, сен әне сенімен жүрмедік әлі. Жақында сені де шығарып саламын. Солай да? Жоқ, былай айта кетейікші, кім құрметті қатысушылар, Нұрсұлтан енді бауырымыз, енді мен негізі жақсы араласамын, осы сезон жақсы араласамын, сырласамыз енді, былай көріп түсіп қаламыз деген сияқты ғой. Негізі мына жерде келдіңіздер де, келесіздер де, қыз Нұрсұлтан кінәлі да, мына жақта қызды не істеді. Дана, мен саған бір сұрақ қоя кетейінші, өзіңе лично, өзің былай Нұрсұлтанды ұнатасың ба? Сезім бар ма? Ондай ештеңе жоқ. Сезім жоқ болса, тоқташы енді, тоқташы, кім? Жоқ-жоқ, бәрі жабылмай қойсын, мына жақта сезімің бар, сезім бар деп. Жоқ, енді айтайын де, аха, енді сезім жоқ болса, сіз неге өзіңіз Нұрсұлтанға жазып жүрсіз? Осыған жауап бересіз. Ойбай, қашан жаздым мен? Ойбай емес, оны сіз білесіз қой, қашан жазып жүрген, мен қай уақыттан, бірақ сіз жазып жүрсіз қой, Нұрсұлтан. Жоқ, мен жазбаған. Нұрсұлтанмен бір жерде отырған кезде соны көріп қалдым да. Жоқ, Диана ханым, өтірік, мен жазған жоқпын оған. Біз тиктокта бірге видео түсіреміз, стримда отырамыз, болды басқа үйіп жазып. Нұрсұлтан өтірік айта алмайды. Жоқ, ондай личный әңгіме жоқ, үйіп бөлекпен жазбайтын. Жоқ, енді жазсаң жаздым деп айтасыз, сен ештеңе қылмаймыз ғой, просто қалайсыз деп. Қалай мен жаздым деп айтамын енді? Сен жаздың ғой. Мен жаздым. Жарайды, бұл жерде анықтау үшін Нұрсұлтанның өзінен сұраймыз. Дана сізге жазды ма? Жоқ, сәлем, қайырлы түн, мен де жаздым. Мен де жазам ғой. Ондай болған жоқ, Диана ханым, ондай болған жоқ. Мен де жазам ғой. Қайырлы түн дегенде қайырлы таң дегенде болмаған ба? Жоқ, қайырлы түн дегенде былай ғой. Жоқ, былайынан переписка болады, реакция болады. Мен де берем. Дананың тарапынан. Дананың тарапынан, Дана менің тарапыма да береді реакция. Сонда мини перепискалар ғой, типа дружеский перепискалар, бірақ ақтөре соны көріп қалған ғой. Жоқ, Диана ханым, мен Дана, сен деп енді келісе саласың да, жоқ, соны айта салсаң, иә, ол жай әшейін сәлем қалайсың, ағам ретінде деп әшейін де өшірді. Жоқ, өйтіп сәлем қалайсың деген болмаған, жай историяға ответ береміз, болды. Өйтіп сәлем, қайырлы түн, барлығы жоқ, бірақ Диана ханым барлығы сол реакциялардан басталып жатыр ғой. Айналайын, қыздар сөйлейікші, не болып кетті?
Instagram'da mesela story salada bär bir-birine reaksiya jiberip, ответ qaytarıp oturadı go, jibereydi. Dana. Любой адам жибереди. Маған жібермедің мен неше түрлі story салдым. Біз үйдік Диана ханым. Мен астанда шығып жүрген story салдым. Қайрысын, ойбай, қалайсың, не істеп жатсың деген ондай тема жоқ бізде. Мөлдір. Қош, Ақтөре кімге ақыл айтып жатсың деймін да, сіздің өзіңіз де сондайсыз ғой. Ол Дана неге қайта-қайта сен жаздың деп. Мына жақта кім кімге жазбай жатыр? Барлығы бір-біріне дос ретінде жазып жатыр ғой. Мына жерде не үшін сіз Данадан ғана сұрасаңыз, Дана Нұрсұлтан. Оля, айналайын. Сізге просто Нұрсұлтан айтқан, Ақтөре осылай шығарып берші, осылай айтып берші, екеуміз күшті араласамыз деп айта салшы. Осы жерде мен шығарып берші деп бол сосын ғана айтып отырсыз. Енді Моля айтайын аға. Моля, бұл жерде Нұрсұлтан мен кімнің әңгімесі отырды? Мен пікір айтуға құқылымын ба? Құқылымын. Өткенде алдында болған не істегім? Сонда мен сонда бір пікір айта алмаймын ба? Сонда мен ештеңе айта алмаймын ба? Жоқ, пікір айтқан кезде сен алдында сен өзіңе қарап, мен не қарап, мен Данаға мен просто Данаға мен сұрақ қойдым, жаңа сен жазып жүрсің ба дедім. Ол жазып жүрген жоқпын дедім. Енді мен кеп енді кеп әңгіме айтып отырды, шықты да ол әңгіме. Жазып жүрген екен де, көңіл күйі де көтеріліп кетті өзінің, мысалы шыны керек қой. Дана көңілі бар қыз ғана реакция жібереді, ата көңіл жоқ. Жоқ, Ақтөре сіздер нандайсыздар да, әйтеуір бірдеңе болса болды, барлығына қыздар ғана кінәлі, қыздар ғана жазу керек, қыздар ғана өздері үміт беріп жүр, қыздар ғана таяқ жесе де өздері кінәлі. Неге сіздер өздеріңізге соны жігіт ретінде алмайсыздар? 50-на 50 бұл жерде, көрдің ба? Диана ханым айтты ғой, 50-на 50, біз де келісеміз оған, Диана ханым. Дана мен сіздерді не байланыстырады? TikTok. Одан бөлек. Дана сізге ұнай ма? Адам ретінде ұнайды. Қыз ретінде? Қыз ретінде қалай болашақ жар ретінде қарастырасың деген келтіріп жатсыз сол кезде? Жоқ. Дана сізге? Жоқ, жоқ. Енді бұдан кейін әрине сіз жоқ деп жауап бересіз. Бірақ бір рет емес, екі рет емес, үшінші рет осы мәселе көтеріліп жатыр. Иә, сіздің тараптан демек бар деген сөз Нұрсұлтанға қарай бір нәрсе. Немесе Нұрсұлтан өте сәтті түрде барлығын жасырып, қулық етіп жасап жүр деп ойлаймыз. Екеуінің қайсысы? Кімде сезім бар? Кімде ұнату бар? Өйткені сізде үміткер бар. Жоқ, былай. Сезім деп сезім жоқ та шығар, Диана ханым. Просто мына жерде жүргеннен кейін мен бәне күн айттым, қатты қоса бермеңдер. Адам сонда да, Диана, адамға айта берсең, сен мынадай сен сондай болып кетеді адам, аузына ми ашып бар ғой. Содан кейін айтып қоспаңдаршы деп қанша сұраймын, әліге дейін қосып жатсыңдар. Мен лично Диана ханым сезімім бір нем болса, мен тұрамын да мына жерге, не кім істеп жатқан жоқ мысалға. Жоқ, Диана ханым алдында Нұрсұлтан аға өзі айтып кетіп еді ғой, помните, осы жерде отырған қатысушылар неге бір бірімен танысып кеттіңдер деп, содан ұялып айта алмай отыр негізі бұл кісі. Иә, Диана ханым, негізі сіз қош келдіңіз. Мен де соны айтқым келді да, Нұрсұлтан енді өте андай да, Дон Карлеон сияқты нәрсе отыр алып, ей сен, мына жерде ешкімді түсінбей жатырмын деп өзінше ақыл айтқанда, енді сондайсың ғой Нұрсұлтан. Және де мынандай болып қалды да, өзіңе Дана ұнап қалды, немесе Дана тарапынан біраз сезіп қойдың, енді қазір уақыт өте келе кішкене позицияңды өзгертесің, сол позиция өзгерген кезде ғана сен сөз саласың, өйткені өз сөзіңе қарсы шығу как-то, ну, ер азаматқа жараспайды дегендей ғой. Мөлдір де тоқтай тұрсай айтасың, значит, мөлдір де сен де өздерің былай сценарий құрып ондай нәрселерді маған пихать ете бермеңдерші. Жәлде мөлдірді айтып жатыр, Ақтөреге сен айтып қойдың, сен бүйтіп айт деп. Сен қазір уже мен будущийін болжап тастадың, сен бүйтесің, сен қаяқтан білесің, мен ертең жобадан шығып кететін шығармын, сен оның бәрін қаяқтан білесің? Зачем тебе ондай логически өзің миыңмен хабар беріп жатрсың, так мы вот это будем делать, значит сен по плану жүретін адамсың. Иә, Нұрсұлтан негізі бар ғой, кез келген адам негізі планмен жүреді, ол біріншіден. Және де екіншіден, енді сен осы жерде пікір айтқан кезде дәл сөйтіп айтасың да, как будто мен мына жерде сіздер бүйтесіздер, ертең осылай болады, содан кейін құтты болсын, сегіз адам уже жұп болып отыр дегендей. Поэтому сен де енді қалай айтсам болады, енді ертең не болатынын білмейсің ғой. Точно так же мен саған пікір айтып жатырмын, оны просто қабылдаймын. Диана ханым, мына жақта тағы да жабық есік күні басталып кетпей тұрған кезде тоқтатайық. Нұрсұлтан, сен айтып жатсың ғой, қоса бермеңдер, әйеңде қосып жатсың депші. Сен қоса бермес үшін өзің ровно жүру керексің. Сен өзің бірдеңе бүйтіп жақтайсың, ондай әңгіме шығады по-любому. Жоқ, Диана ханым, мен айта кетейінші. Бізде жарнама айбат, жарнамадан кейін жалғастырамыз, таныстық жалғаса ма көреміз. Қосылайық жобасы ортада Нұрсұлтан және Насиба. Әңгіме Дана және Нұрсұлтан жайлы болып жатыр. Дана. Диана ханым, мен айта салайын, мына жерде мен ренжіп отырмын да, өзіммен қатарына кім? Диана, Еңлік, Жансая, солар. Менмен мысалы Нұрсұлтан менен үлкен ғой, үлкен кісі. Неге қосып отырсыңдар сендер мені? Кәдімгі мен ренжіп отырмын шы, былай іштем не обидно. Үлкен кісі ғой, маған үйтіп қоса бермеңдер, болды ғой. Диана ханым, осы жерде Дана туралы айтып кетейінші, қазір Жансая.
мына жерде шыны менде дананың ренжитін орны бар. Өткені қазір Айдананың өзі айтып жатыр ғой Нұрсұлтанға, я сезің болса айт деген сияқты да. Ол Айдана негізі мынандай қыздардың қатарында да, жас қыздарды ажасқан еркекке қимайтын қыздардың қатарында. Айдана, бірақ неге сенің пікірің олай болып жетіп атқан жоқ та? Мына жерде сен Нұрсұлтан мен дананы қосқың келіп отырған сияқты болып отырсың. Жоқ, Моля, негізі бар ғой, бұл жерде ешбір нәрседе Нұрсұлтан мен Дананы қосқым келіп отқан мен жоқпын, бірақ та сыртта не істейді және де бір-бірінен қандай көзқараспен қарайды, мен жай ғана осы ситуация бойынша айтып отырмын. Және де енді былай қарап тұрсақ, Дана вроде бы даже оның талаптарында, вот помнишь, басында келді Данаға айтқан болатынбыз, Дана талабыңды дұрыстап белгілеп кетші дегенге, Дана айтты, маған бәрібір ажырасқан ажыраспағаны, жас болсын кәрі болсын. Сондықтан да ойлаймын да, бәлкім осылай бір Дананың бір көзі кішкене Нұрсұлтанға түскен де шығар, Нұрсұлтанның тоже. Но бұл екеуінің, например, именно жұбын мен құптамаймын. Точно. Яна ханым, негізінен андай ғой, қатысушылар әйтеуір бір магазинге барып қаса болды, жаңағы смайлик жіберіп қаса болды, барлығын қоса береді. Дана, сен осы жерден нақты қазір ренжіп отырсың ғой. Менің өзіме де Дана ғана емес, маған да қатты тиіп отыр да. Мысалы, Нұрсұлтан өзінің бала шағасы бар, үлкен еркек. Ал Дана босағатта маған 18 жасар қыз. Оны қайта-қайта олай қоса берудің қажеті жоқ. Онда қыз өзі стоп қойып білу керек қой. Дана үндемейді сыртта, потому что мен нең көрдім соны айттым да. Данаға, Нұрсұлтан аға келіп жақындаған кезде Дана ештеңе етпейді, және Дана екеуміз сөйлесіп қалған кезде айтқан болатын, маған без разницы жасы деген сияқты, мен үлкендермен де сөйлесіп үйреніп қалғам деген сияқты айтқан болатын. Сондықтан да Дана өзі стоп қоймағаннан кейін бізге несін ренжисіңдер? Қыз, значит, өзі не против оған. Жаңа ханым, былай ғой, мен айтқам, я жас мәселе емес деп, бірақ Нұрсұлтан бұл жерде ажырасқан болып тұр да, мен соған байланысты айтуым да мүмкін еңлік. Сен мына жерде қосып, мына жақта айғай шығара бермеші. Жаңа ханым, осы жерде мен айта салайыншы, Айдана, сенің қазіргі айтып отқан пікірің орынсыз. Біреуге пікір айтқан кезде кәдімгідей мықтылап тұрып, шауып тұрып айтасың ғой, ал өзіңе пікір айтса мүлдем көтере алмайсың деген сияқты ғой. Бес жұлдызың прям жабысып тұр ғой бетіңде. Мен сенің бетіңе айтайын. Және де Дана негізі өте ақ көңіл қыз. Шынымен де айтайыншы ше, барлығымен жақсы араласады Дана, барлығымен. Өйтіп керек жоқ, Нұрсұлтан вот өзі жақындай Данаға, тикток түсірейік деген сияқты. Бірақ Дана бәріне отказ бермейді да, слишком чересчур. Дана, осы ақ көңілдіңді кішкене давай басқашалай өзгертесің, потому что басыңа шығып алады сразу ақ көңіл адамның. Сразу болды, мына ақ көңіл екен, пайдалануға болады деген сияқты уже ой кетеді да бұларда. Болды. Диана ханым, айта кетейінші, негізі ажырасқандар деп қайта-қайта ажырасқан деп Нұрсұлтанға тиісіп отыр ғой. Мынандай пример келтірейікші. Мына жерде ажырасқан қызға бойдақ жігіт келсе, ажырасқан әйелдер жаңағыдай бақытты болуға лайық емес па деген сияқты тақырып қозғайды да, қыздар соны жақтап кетеді. Сонда ажырасқан жігіт бұрын сонда тұрмыс құрмаған қызбен үйленіп бақытты болуға сонда еркек лайық емес па сонда? Бірақ 18 жастағы қызға ма? Жоқ, какая разница? 18 жастар, если бұл жерде жас ерекшелігі маңызды емес деп тұрса Дананың өзі. Просто мен бағана айтып отырмын да, и былай қараймын, Дананың өзі не против болып отыр. Кішкене жай сөйлеші сен. Какая разница? Сен кішкене жүргізушімен сөйлесіп отырсың ба сен? Жоқ, одай емес. Неге сен осы бір бүкіл әлемге обиженный адам сияқты сөйлейсің? Сәл тоңын түсіріп, спокойно сөйлесіп отыр адамдардың бәрі. Жоқ, мен сөйлеп жатқан кезде мына жақта естіп жатқан жоқ. Содан кейін енді тыңда да, одан кейін айт онда. Уже айтып тастадым. Жүргізушіге олай сөйлемесе. Жоқ, былай айта кетейікші, Диана ханым. Мысалы, Дана келген кезде еске түсірсеңдер, Дана, сен өзің келдің. Мен өзім үлкен еркекпен бір араласқан дедің. Бір ма? Екіншіден, менің талаптарым ажырасқан қарамаймын деді. Сол кезде Нұрсұлтан мына жақтан күліп кішкене не істеп қалды. Дұрыс па? Содан басталды әңгімен бәрі. Дана, өзің бастағансың. И сосын жаңа мөлдір айтып отырса, қимаймын деп. Қимасаңдар, ондай болса басында келген кезде айтпайсыңдар ма? 18 жас, сен талабың үйтіп не істеме, мен сені қимаймын ондай нәрсеге. И сосын бұл жер мұқтаж жанбыз бәріміз. Бәріміз. Өйтіп аспанға кетіп қалмаңыздар қыздар. Мөлдір, сен де мұқтажсың. Сен сырттан таппағаннан кейін осы жаққа келіп отырсың, мұқтаж болып отырсың. Және де барлығымыз, мен де мұқтажмын, Диана ханым. Біз мұқтаж жанбыз осы жерге. А мына кісілер бізге келіп отқан. Бұл кісілерді біз Ақтөре, онда мұқтаж жан деп алын 36 жасар әйелге тиіп үйленіп алмадыңыз ба онда? Мына жерде мұқтажсыз деп бәріне үйлену емес ол. Мына жерде өзіңнің талаптарыңды қоясың. Мен келген кезде айтқанмын Дананың өзіне де, олай сен 18 жасар болып ондай талаптар қойма, сен одан мықтысына лайықсың деп мен айтқан болатынмын. Диана ханым, бола ма? Мен айтайыншы, сіздің айналаңызда осындай да. Мөлдір айтады да, сен ондай талап қойма, сен одан мықтысына лайықсың деп. Кім айтты саған ажырасқан жігіттер мықты емес деп? Ажырасқан жігіттер мықты емес, ажыраспағандар мықты ма? Мықты емес. Тыңда енді, мақұл, мықты емес болса зіркілдеме. Мен саған жай сөйлеп отырмын. Қара, сен қазір навязывать етіп жатырсың өзіңнің талабыңды ше Данаға. Сен бүйтіп айтсай, ол сен кімсің біреуге өзіңнің талабыңды навязывать етедің? Адамның өзінің мнениесі болмай ма? Адам өзі личность емес пе? Адам өзі
окружениесі басқа емес па? Сен басқаша тәрбие көрдің ба? Басқаша адамдармен араластың ба? Ты держи при себе. А сен адамға тікелей, сен немнеге? Ты да ол өзі біледі. Дәл солай, сен де мен саған айта алмаймын ғой. Мөлдір, сен былай жаса, сен былай жаса, сен қалай жаның шығып кетеді? Өмірді үйретіп кетсе, тура солай сен өзіңнің понятияң біреуге навязать етпе. Или идеальный өмір сүріп атсың ба? Нұрсұлтан мынандай ғой. Мен данаға айттым я, келген кезде де. Сен 18 жасар қыз болғаннан кейін, сен ажаспаған еркекке лайықсың. Мен сіздерді айтып жатқан жоқпын, сіздер төмен адамсыздар, сіздер жамансыздар деп айтып жатқан жоқпын. Қазір ғана айттым. Бұл бәрібір де. Қазір ғана айттым. Я мұқты дедім. Сұрағаннан кейін мен ашумен айттым, я, бірақ бұл босағаттамаған қыз болғаннан кейін. Жасы бар болғаны 18 жаста, шертіп жүріп таңдайтын жасында. Неге ол ажасқан еркекке қарау керек? Енді қара. Сен айтып жатқан нәрсе туралы бір зам ба, бір қағида ма, бір түп нұсқа ма, бір салт-дәстүр сондай бар ма? Салт-дәстүр бар ма бізде? Ажырасқан жігітке босағаттамаған аттан болмайды деген бар ма сондай нәрсе? Диана ханым, мен айтып кетейінші. Негізі бар ғой, бұл жерде қыздар, жігіттер махаббат жасқа қарамайды. Ажырасқан ба, ажыраспаған ба? Мөлдір, сен неден қашасың, соған тап боласың, есіңде болсын. Мысалы, Құдай сақтасын деп отыр ғой, Алла Тағала сені алдына әкеледі де, сондай адам надо будет деп, мысалы айтайын. Бірақ есіңде болсын, мойда сен өзіңше бір кигізі бір мұрныңды тыржитасың ғой, андай мындай деп ешкімді менсінбейші, ондай бір тәкаппарлық мінезің бар, жоқ емес. Бірақ кигізде сондай құдіреттің бір қайсарлығы бар да, именно сен сондай адамға ғашық боласың, сондай адам шығып кетуіңе болады да, негізі. Ол бір, екіншіден ажырасқан жігіттердің қайсарлығы мен күш қайраты 18-дегі жігіттерден кем емес, естеріңде болсын. Ол бір, екіншіден. Екіншіден 18 жастағы қызға бере алмайтын бақытты 18 жастағы жігіт, иә, ажырасқан 36-32-дегі 30-дағы жігіттер бере алады. Жарайды, қазір міне осы ситуация бойынша ғана қарайықшы. Сіздер Дананың ой өрісі мен Нұрсұлтанның ой өрісін салыстырып көріңіздер. Айта кетейінші осы мәселені. Диана ханым, дұрыс дұрыс сұрақ қойдыңыз. Міне екеуі де ғашық, екеуі де ақкөңіл, екеуі де жақсы араласады. Данада балалық басым. Бәрімізбен жақсы араласады, аға аға депші. Но просто екеуі общий язык нашли, и мен жерде көре алмай отқан қыз бар, жігіт бар, екеуін қоса береді да, Нұрсұлтандың кінәсі жоқ, и дананың да кім кінәсі жоқ. Иә, Диана ханым, бұл жерде ешқандай көрмаушылық жоқ, және де бұл екеуінде бір сезім, махаббат бар деп ойламаймын. Просто енді кім айтты ғой, маған удобно с ней общаться дегенде, мен ойлаймын, просто бұл екеуі де TikTok-тан да, стримнан да хабар болғаннан кейін, екеуі бірге шыққаннан кейін, жаңағы бір теңге табамыз деді ғой, бір жақсы табыс тапқаннан кейін ғана сөйтіп шығатын сияқты деп ойлаймын. Бұл жерде ешқандай сезім, мезім жоқ. Және де иә, мен өзім ойымды айтайыншы, жаңағы үйленген болсын, үйленбеген болсын, бәрі бақыт. Бақытты негізі. Шын ғой, бәріміздің арманымыз өзіміздің бақытымызды табу жалпы айтқан кезде. Кішкене енді қатты бір қоса бермей, енді кішкене үміткердің де қал жағдайын білетін. Бірақ бұл әңгімеден мен не түсініп жатырмын, Нұрсұлтан сізге үміткер түк ұнамаған. Немен? Тоқтатпай жатырмын ба? Мүлдем ұнамаған. Сіздің сөздеріңіз де, отырған отырысыңыз да, сізге қыз ұнаса, Нұрсұлтан сіз ортада мүлдем басқаша отыратын едіңіз. Ешқандай ұшқын, Диана ханым, енді ұшқын, бір ғашық қызығушылық та. Еш нәрсе, қызығушылық бар. Диана ханым, бар, шыны керек бар. Бірақ былай ұшқын, любовь с первого взгляда, действительно жоқ ол нәрсе. Насиба, өзіңіз не дейсіз болып жатқан ситуацияға байланысты? Енді өзінің ойы бар шығар, білмеймін ғой. Енді мен мысалы үшін бір өзіме ұнаған адаммен жақындаспаймын. Ұнамаған адамменен жақын общаться етпеймін. Ойнамаймын дейсіз ғой, иә? Иә, қалжыңдаспаймын да, ойнамаймын да. Енді адамда кішкене енді басталып келатқан бар шығар, может? Бар шығар. Мен бірақ, мен өзім де байқадым. Уже істемейтін, ұнамайтынымды, ұнамағанымды. Жоқ, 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 сіз өйтіп айтпаңыз. Ол дұрыс емес. Мен серьезно айтамын, Диана ханым, мен қазір ұнады, жақсы көріп қалдым деп громкий слова айтсам, ол да дұрыс болмайды. Мен қызығушылығым бар, интересім бар. Бірақ любовь с первого взгляда прям болды, болашақта айтып. Жоқ, бұл жерде махаббат жайлы емес. Иә. Ана жерде отырғанда сіз үнемі айтасыз, үміткер ортада отырғанда сендер неге өз мәселелеріңмен әңгіме айтып кетесіз? Ал бағанадан бері мен сізден не күттім? Менің жанымда Насиба отырған кезде студиядағы қай қыз болсын, әлем ханшайымы болсын, ол жайлы сөз қозғамаңдар. Өйткені үміткерім менің жанымда деген сөзді сізден күтпедім. Демек, сізге бұл әңгіменің барлығы ұнап жатыр. Просто мына әңгімені Диана ханым жабу керек та уже. Оны жабатын мен емес, оны жабатын қатысушылар емес, оны жабатын сіз және тек қана Дана.
Егеміз сөгізде бір-бірімізге жақындаспай кету керек біз. Жоқ, сіздер түсіндіру керексіздер. Жоқ деп. Өлді қой, түсіндіресің, шашымды қарап кет. Неге ажырасқандарға тиісесіз? Ажырасқан ер азаматта 18-дегіге де лайық, басқасына да лайық. Мүлдем басқа жаққа ауытқып кеттік. Ол да дұрыс, жан ханым. Мен кіріп кетіппін мен ақта, вообще. Иә. Дұрыс емес мен. Қадиша, жан ханым, енді Нұрсұлтан осы жерде қатысушыларға пікір айтқанда көрдің бе, басыңа түскенде білесің дейді ғой, оның нәрсені ортада отырған кезде. Саған бүткіл ситуация осы жерде айтып отырған қатысушылардың барлығына сен ешқандай да жауап берген жоқсың. Ал мына жерде отырғанда сен қалай сөйлейсің? Және де айтқым келеді, кеше қол көтеру мәселесінде сен айттың, "Я, қол көтеру керек, шапалағын бір беру керек" деп. Значит, сен ажырасқан кезде абьюзер болып, ұрып ажырастың ба, сонда қалай болды? Түсінбей қалдым. Сен мен точно айттым ба, сөйтіп? Спорласасың ба? Мен мен бұл жерде спорласу үшін отырған жоқпын. Неге сен мен айтпаған нәрсені? Жоқ, жоқ, былай болды. Мен жөндей салайын. Ол жерде менің өткен өмірімде ондай мәселе болған дедіңіз. Сіз беріп жібердіңіз да маған? Сіз де өттіңіз ба содан? Сізге иә, иә дедіңіз ғой сіз. Мен де былай, енді мен де шықпады ғой. Иә, шапалағын беріп жібердім. Бірақ кезінде өткен маусымдарда мойындадыңыз ғой, болды деп. 7-6 жыл бұрында Диана ханым өзгертті. 6 жыл бұрынғы Нұрсұлтан қазір 32 деген Нұрсұлтан. До 30, после 30 отыр ғой. Сол сияқты жоқ, ұру. Тебу қызды даже не только ол қатты боқтаудың өзінде мен құптамаймын. Бұрын құптайтын едім, осы бұрын құптайтын едім, бұрын нормально. Қазір мен ойымша ең рахаты, ең несі тура бағанағындай үйленген семьясы мықты кісілер айтады ғой, солардан тыңдадым, біраз не істедім, опыт жинадым мен Диана ханым. Өзімді өзіңді лә-лә деп өзіңді болмайды екен, андай сәл-сәл адамдардан сұрап совет сұраған ол да керек екен. Бақытты отбасылардан бұрылып кетіп қаласыз ал. Бір аптаға кете сал, надо будет, бір аптаға кетіп қала сал, өз жынданып, өз айқайлап, бір аптадан кейін жаным деп шайпайын күтіп отырады үйде. Сонда Диана ханым, айта салайыншы, енді ажырасқан Насипа ханым, қош келіпсіз. Жалпы ажырасқан ғой енді. Мүмкін мен былай ойлаймын да, Нұрсұлтан өзін ажырасқан адамға қимайды деп ойлаймын да, жалпы бойдақ қыздарды қалайтын сияқты. Менің ойымша, білмеймін. Қазір Насипа ханым кіріп келген кезде дымда эмоция жоқ. Қалай қарсы алғаның өзіне дейін суық та сенде, Нұрсұлтан. Саған жалпы қандай қыз керек, айтшы? Мәссаған. Осыдан артық. Жоқ. На пікіріне келісесіз бе Хадишаның? Нұрсұлтан бойдақ қызды қалайды деген. Иә? Баласы жоқ. Бұрын соңды тұрмыста болмаған. Бұл рас па? Енді былай приоритетті Диана ханым, оны любой жігіт соны қояды деп ойлаймын. Мен де соны қоямын. Мен бәріне сөйлемей қоямын. Иә, приоритет. Демек сізде 18-дегі пәк тұрмыста болмаған, ажыраспаған, баласы жоқ қызды қалайсыз? Не обязательно 18. Мен мысалға әйелім өзі жасы 22-де ғой, Диана ханым. Мысалы бірінші әйелім. Ода емес. Бірақ мен всегда айтамын, андай не үшін мен келгенде, мен мысалға отырып бұрынғыда да талап қойып отырсам да болады, Диана ханым, мынандай мынандай кел деп. Бірақ ол талапқа қарағанда ана сезонда бір ол талабыма былайынан сәйкес келмеді негізі, былай айтқан кезде. Мен айтқан талапқа сәйкес қыз келмеді. Сондықтан мына жаққа келеді, егер сезім ашылса, егер бір ұшқын бара-бара ғой, ол бір көргенде, мысалы қазір айтып жатырсыздар, неге жоқ, мен қазір бір кездесіп, менде может екінші кезде, үшінші кездесуде бір қылық ұнап қалады. Әлде сізге былай ма, ажырасқан болса бола берсін, кімде бізде Ақтөреде сондай талап қой деймін, бірақ баласы болмаса екен. Бала помеха емес, Диана ханым. Бала болса да қабылдайсыз. Бала помеха емес, иә. Өйткені мен алдап отырған жоқсыз ба? Міне Диана ханым, аузым оразы. Мен ондай ол емес Диана ханымда, бірақ мен айтамын ғой, приоритетте иә, тұрмыста болмаған оны қалаймыз. Любой жігіт мен қалаймын, бірақ егер де сезім ашылып бір ұшқын пайда болса, талап малап шалаптың бәрін бүйтіп жан жаққа сырып қоясың да үйленесің ғой, Диана ханым. Жоқ, Диана ханым, тағы да айта кетші, ішіме сыймай бара жатыр да. Сонда сіздер пәк қыздарды қалайсыздар да, жалпы сондай қыздарға ұмтыласыздар да, сонда ажырасқан әйелдерді кім алады сонда? Ажырасқан әйелдерді пәк жігіттер де алып жатыр ғой. Иә, бұрын соңғы айтпақшы дұрыс, үйленбеген жігіттер де алып жатыр. Иә, ол жүдә, сен оған басын қатырмай қой, алып жатыр. Жұлдызнама. Олар жалғыз қалмайды. Қалмайды, Диана ханым. Жаңа айтып жатыр ғой, кім Хадиша, ажырасқан қыздарды кім алады деп. Жас жігіттер алып жатыр, олар да бақытты болып жатыр, иә. Бірақ мынандайға үгіттеу керекпіз да, болашақ жастарды, болашақ қыз келіншектерді ажыраспауға тырысу керек та. Ал ер азаматтар ше? Ер азаматтар да тырысу керек. А онда сіз сөйтіп айтыңыз, болашақ жанұяларды сондайға үгіттейік. Өйткені қайтадан сізден тек қана әйелдер ажыраспасын, ал жігіттерге бола береді. Өйткені ақыр соңында жігіттің қай қайсысы болмасын, ажырасқанда да 18-дегі қызды алып алады деген сияқты ғой. Бағанағы мынандай ғой, жігіттер не үшін ажырасып кетеді, бағанағыдай қыздар енді бүйтіп деген кезде сонда кетіп қалатын шығар деп ойлаймын да, басқа вариант жоқ та. Енді ұрмау керек та, ұрмау үшін ажырасып кетеді. Ал байқұс әйелдер ше,
көзге шөп салғанды да көтереді. Ұрғанды да, соққанды да, жыққанды да ажыраспайды ғой. Соңғы бір демі қалғанша дейін шыдайды. Әйелдер қатты қиналып жүр екен ғой, Диана ханым. Негізі Қазақстанда әйелдер өм бәсе шетелге кетіп отыр бәрі, Диана ханым. Неменеге десе Қазақстан қиын болып кетті. Мына өмір сүру, Диана ханым, шыны керек. Атак, негізі бұл жерде адам ең бірінші сыйластық болу керек. Демек сіз қай кезде? Махаббат деген бар ғой, Диана ханым. Шыны керек, мен әкем айтқан 2-3 жыл, 3 жыл балам деген. Махаббат деген. Ал сыйластық ол тақанса болады, Диана ханым. Шын айтайын, махаббат уақытша. Бір осыған айтып берейін, бір әнеу күні айтамай қалдым, жарнама болып қалды. Бір ғұлама адам, бір өте керемет өмір сүрген елге бір сыйлы адам бар екен да, соған журналистер келіп сұрапты ғой, сіздің мына өмірде жүзге жеткеніңіз, бұл бақытты өмір сүргеніңіздің сыры неде деп. Сөйтіп анау бесіпті, әйелін шақырып отырып, бер кел депті. Анау төбеде қауын тұр депті, сол бір қауынды алып келші депті, көсек депті. Сөйтіп әйелі барып қауынды алып келіп, төбеге шығып кемпір дейді, 80-дегі кемпір, анау өзі жүзге қылған. Қауынды алып кетсе, тәк бұл күнге дұрыс тимепті, екіншісін алып келді, сарылауын алып келді. Ана кемпір қайтадан там төбеске шығып екіншісін алып келді. Сөйтіп ол қайтадан чөта мынау да дұрыс күнге тимеген тағы алып келсе, ана кемпір тағы кеткен ғой үшінші рет. Сөйтіп қайтып келсе, ана журналист келді, көрдің ба мен неде дейді, неде, өйткені мен қара дейді, үш рет қауынға жұмсадым дейді. Бұл сенің көзіңше бір тырп етпеді. А бірақ ол там төбесінде тұрған бір ақ қауын деп айтады дейді да. Түсіндіңіздер ме? Келіншек бір ақ ана неде сода дейді. А бұл қауын күнде болмаған дейді. Оны мен бір шетінен қара, мен тыңдап жатқанда мен мәзмін дейді. Әйелім мен күшті сөйлегенім, әйелім мәз дейді. Сен мына жақта алданып отқан піскен қауын жоқ, сен де мәзсің дейді. Ол содан кейін өмірім күшті болып жатыр деген сияқты екен да, сол сияқты. Керемет. Еңлік. Иә, Нұрсұлтан аға күшті сөйлеп жатсыз ғой. Жаңа айтып кетті ғой, иә, ораза кезінде өтірік айтпайтын шығармын, бір көргеннен ұшқын болмайды, бәрібір де танысып көру керек деген сияқты. Бірақ шымылдық жабық тұрған кезде де баласы жайлы естіген кезде сіздің түріңіз сразу ағып кетті да, бүйтіп. И ол бәрімізге көрінді, эмоция, эмоция деп осы жерде бізге отырып тесесіз да, бірақ сіздің де эмоцияңыз сол жерде қатты білініп қалды негізінде. Сізге айтарым, Нұрсұлтан аға, сізге тең-теңімен деген нәрсе бар. Сізге бойдақ қыз, 18 жастағы қыз, әлі пәк қыз қарамайды, сіз оның басыңызға түйіп алыңыз. Сізге только өзіңіздің теңіңіз ғана келеді бәрібір де. Құдай бұйыртқаны болар. Бірақ былай да, мен кеше эмоциям бұзылғаны бар. Біздің студиядағы жігіттер ажырасқан болса да, ол 18-дегі қыздарды қарататын сияқты. Сіздер мықтысыздар ғой. Рахмет, Диана. Диана ханым, айта кетсем болады ма? Негіз бар ғой, Насиба, сізге сұрақ қоя кетейінші. Негіз бар, көріп тұрсыз ғой, ер-азаматтың тарапынан сізге қарай, я ұшқын жоқ, я сыйластық жоқ, я қызығушылық жоқ. Сізге бұлар қатынастың, я таныстың ары қарай негізі керегі бар ма? Енді атака үміткері жаққа кетті ма? Мен Диана ханым, сұрақ қойып отырмын. Мен ешқандай да болашақ ер-азамат ретінде көре алмадым. Осымен таныстық тоқтайды. Тоқтайды? Тоқтайды. Мынандай пікірлер келген екен. Конечно, тоқтатқысы келіп кетеді Диана ханым. Жоқ, Диана ханым айтып кетейінші. Айдананың да сұрағы қызық та. Көргеніне бір күн болды, көп болса бір 18 сағат или бір 12 сағат өткен шығар арада. Бұл жерде қайдағы махаббат, қайдағы болашақ жарды айтып отырсың Айдана. Жұрттар білесің бе, 3 жыл таныстықта жүріп, 3 жыл группалас болып, класстас болып, кейін біледі де 3 жылдан кейін, осы менің болашақ жарым болады екен ау деп. Мұны жерде тұрған 12 сағатта бірнәрсе шешіп тастайды деп отырсың ба? Жоқ, айбат, мен саған айтып отқан жоқпын, точно мына жерде бір махаббат, басқа да басқа дегенде. Мен бұл жерде тек қана сыйластық туралы айтып жатырмын. Негізі Нұрсұлтан бағана бар ғой, я өз историясын, жақсылық жасаған историяны сана телефонмен айтты, көзі жанды. Насиба жайлы бір нәрсе сұралды, ол жерде ешқандай көз жанарында от та жоқ, басқа да жоқ, қызығушылық жоқ. Мына жерде тақырып басталды данамен, болды, ол оған қызықты болды да. Негізі Нұрсұлтанға өте андай бір, қалай айтсам болады, Нұрсұлтан, вот қарашы енді, я вот айтасың қазір ренжисің, не осындай пікірлерден кейін шығып кетті, ол сіздер қатысушылар пікірлерімен қызды шығарып жібердіңіздер дегендей. Бірақ та неге сен сыртқа шығып ол қыздың артынан бармасқа? Не үшін бару керекпін? Неге? Мен не үшін бару керек? Егер де сен бағанан бері айтып отырсың ғой, мен... иә, маған ұнап отыр, жоқ, кішігірім бір нәрсе бар десе, онда неге қазір барып кешірім сұрап осы жерге? Мен не үшін кешірім сұраймын? Мен неге кешірім сұраймын? Жоқ, демек сіз шықпадыңыз, сәйкесінше сізге таныстықтың тоқтағаны тиімді. Диана ханым, менде 50-50 болып тұр да, бірақ мен таныстықты қазір тоқтатқым келмеді, шыны керек келмеді. Бір осы демалыс... Жоқ, Нұрсұлтан, саған... Диана ханым, мен сізге айттым, тоқтатқым қарашы. Тоқтатқым келмейді, мен сөйлесіп көрдім. Енді сізге қыз сәл болсын ұнаса, сіз барып алып келетін едіңіз. Мен сәл-сәл интересім болсам, мен сыйласып мынада отырып, келді ғой әуез аяғымен, отырып мынада тұрып кете салатындай мен бір қарсы. Енді мынадай пікірлерден кейін ол сізден күтті ғой ол қолдауды. Жоқ, мен енді білмеймін, мен өзім бару керекпін деп есептемеймін Диана ханым. Өйткені сізге қыз ұнамады. Қыз келіп тұрған сізді қанша күн күттіріп келген үміткер. Кешірім сұраймын.
neden zvandap telefon nomeri var go, bırak Diana Khan men özümdü qatıp. Jo, nige moyinday salmaysız sizge onamadı? Sizge qızıqışlıq joq. Nige bulay ädimlep, äsirelep onu sipattap, sizler günäli sizler şaqırıp berdiniz. Jo, men sizler eşkimde kinä dep turgan joq. Siz aittiñiz o qatısuşlardıñ pikirinen keyin çıkıp ketti dep. Ütken pikir buyaqa burulıp ketti, sıraz Aydanan kötere almay qalat negiz. Aydan qatta aytadı go, sen. Nursultan, Nursultan, qarash sen jo otursan aqınım. Bu jerde qanday suraq boldı? Jay gana sizge mına situasiya onal otır ma? Sizge ar qaray bolashaq körip otursız o degende. İ jay gana suraq. Мен битип айтасың, сенің сұрағың мынандай да сөзің. Типа, немнеңе отырсың? Мыналар сені абсурд етіп отыр ғой, барса шығып кетсей дегенге келіп отыр да сен. Вот именно что қыз. Білесің бе, Нұрсұлтан, Нұрсұлтан, сенің позицияң былай да, бұл жерде даже енді келгелі бері Насибаны ешкім абсурдать еткен жоқ. Өйткені сен оған даже мүмкіндік те берген жоқсың, сендерді ғана мына жерде абсурдать еттік және де сені. Және де Диана ханым, сен, конечно, минут сайын сөйлеп отсаң, қалай не істейді? То, сен бұрын кешеден бері сонда жаңағыдай уже жаттап алыпсың да, бір сағат, бір жарым сағат. Диана ханым, кешірім сұраймын, жаңа бар ғой, енді негізі біз екеуміз пікір таластырып отырмық қой. Сол жерде мен енді мынау деген все аман болш дегендей қылдым да мен именно Нұрсұлтан тарапына. Данияр оны басқаша түсініп қалды да, сондықтан да Данияр егер де артық қылыққа бой алдырып қойса мен сенен кешірім сұраймын, поэтому ренжіме, ашуланба. Айдана, ол өздерінің проблемаларын тоқтатшы. Айта кетші, айта салшы, мен айтып отыр ғой, бауырым, айта салшы. Жоқ, мына жақта үміт қазір айта салсын. Кетіп қалды ғой, болды ғой енді. Ол артына барған жоқ, болды ғой. Просто мен қызғанған жоқпын, Диана ханым, үйтіп не қылмай қойшы. Просто бұл кісі де маған ұнамады, мен де ата-анам қарайды, зачем ол бүйтіп көрсетуді мен жасамай қойшы деп оның алдында айтқан болатын болғанша. А мен когда біреуге бүйтіп көрсетсем, бұл да өзінше маған ренжиді. Керек емес, үйтіп кешірім сұрамай қойшы өтіріктен. Жоқ, во-первых, енді Диана ханым, я былай просто көрсеттім, сразу ашуланды. Енді мен жай ғана қазір осы мен байқадым жарнама барысында. Сіздің кішкене сөзге келіп қалғандарыңызды. Бұл кешірмеді ғой енді. Енді қазір не үшін соншалық тырысудың не қажеті бар деймін да, мен айтып тұрмын, енді олай ондайға жасамаймын. Я оны жасамаймын. Жасамашы, оның алдында айтқам, не только Нұрсұлтанға, мен қызғанатқан жоқ. Жоқ, Диана ханым, не деп отыр дейсіз ғой? Екеуінің әңгімелерінің шешілетін әңгіме ғой. Жоқ, еще қазір айтамын, қазір келесі үміткерлер шыққан кезде. Диана ханым, сырттан кетті. Сыртта кеткен адамды не істеп аласың? Сендер осы жердесіңдер, кішкене деген кешірім сұрай, соны Данияр сен күтілесің, кешіресің, қосыласыңдар. Просто үміткер кетті ғой депші, Данияр үйтіп айтпай қойсаң. Негізі Диана ханым, шыны керек, үміткерге деген мысалы жарайды, Нұрсұлтан жақтан бір сыйластық болмай жатыр, мына жақтан бір сыйластық, мына жақтан тағы нағып отырсыз деп. Бірақ шыны керек, білмеймін, Нұрсұлтан былай бару керек дегенге мен келіспеймін негізі. Неге? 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 Үміткер таңдап келді ғой, таңдауын жасады ғой. Өз таңдауын сыйлау керек еді да, мына жақта Айдананы айтып еді, шығып кетті да. Ол неге Нұрсұлтанның сөйлегенін күтпеді? Сіздер неге ойлайсыздар, ол тек қана Айдананың пікірінен ғана шығып кетті? Жоқ, Айдананы емес, жарайды, айтты дейді. Нұрсұлтан тоқтатты деп айтқан жоқ қой. Нұрсұлтан ештеңе деген жоқ қой. Кетіп қалды ғой. Енді Нұрсұлтан кетіп бара жатқан кезде, отыр, мен әлі өз сөзімді айтқан жоқпын, бізде бәрі жалғасады деп соңғы сөзін айтпады ғой. Иә. Неге айтпады мына сөзді? Манда не оқып қалдым? Мен сізге айта салайын Нұрсұлтанның орнына. Таныстықтың тоқтағаны тиімді әрі қолайлы. Диана ханым, бір шетіне бір ойланасың да, барып қазір тұрып кетсем, сізді айтып қалуыңыз мүмкін кейбірге. Братлар шығып кете сал, жобаншы кетіп қалады. Өтірік айтпаңызшы, дәл бұндай жағдайда біз айтпас едік. Диана ханым, дұрыс істемен шығып кетейін бе? Әлі де мойындамадыңыз. Шығып кетейін бе? Не үшін? Обидно болып отыр, как будто. Өзіңізге ма, сөз естіп қалғаныңызға? Кінәлі. Әлде қызға? Жоқ, кінәлі, қыздан. Жақсы қыз негізі. Онда жарнамада сізде уақыт бар. Үміткер қайта көне ме, қайтадан таныстықты жалғастыруға келісімін бере ме, жоқ па, жарнамадан кейін көреміз. Қосылайық жобасы. Жарнамада үміткермен сөйлесе алдыңыз ба? Сөйлестім. Кетіп қалыпты фырылдап. А, далаға барып қайттыңыз? О, ана магазин жақты. Сол жақтан барып сап. Кірмейді. Кір, жүр деп. Короче, қапа емес бір сөзбен айтқанда. Қапа емес? Иә. Неғып тұрып кеттің енді, менде недовольствомды айтатын ғой. Сөйтсем, дыхалқым өшіп қалды. Сөйтсе айтады да, өздеріңіз сөйлесіп кеттіңіздер ғой дейді да, өздеріңіз ақылдасып кеттіңіздер. Маған қапа емес, жоқ, Айдана қапасың ба? Иә деді, ойнап айта ғой деді. Диана ханым, мен айта кетейінші. Сонымен короче бүйтіп қол беріп, ассалаумағалейкум, иә, ырза болып қайтады. Енді жаңағы қыздың, мен үміткердің несін түсініп отырмын, жағдайыншы. Мен де болсам тұрып кететін едім. Не үшін? Біріншіден кімнің, жаңа өзі айтты ғой үміткер. Нұрсұлтанның. Маған мені ұнатпағаны көрініп тұр деді. Еще мына қатысушылар да айтамын да. Әнеугүні сіз айттыңыз, иә, адам сияқты. Бір күндік эфирді жауып, сезімдеріңді айтыңдар дедіңіз. Әне? Бұл сөз ұқпай ма, ұрыспайын десең, қайтып ұрыспайсың енді.
Şınımen aql aytıp, bir ademe oturayın desen oturgızdırmaydı. Süйтип сезимдеріңді айтыңдар деді. Еңрік бастады. Сол әңгімені үміткер келген кезде неге сендер дананы пихат етіп үміткердің көзінше соны айтып атсыңдар. Ол үміткерге де неприятно ғой. Соның бәрін естіді да, ол шығып кетті. Мен де болсам шығып кететін едім. Дұрыс айтады. Жоқ, Диана ханым, мынақта біз кінәлі болып қалдық қой енді. Кінәлісіздер. Негізінде басқа қатысушылар деген осы жақта бір-бірімен бит магазинге барып қалса, осы жерде дау ғып айтады да, біз не үшін орда айтпауымыз керек екен? Оларға болады, бізге болмайды ма сонда? Жоқ, айт, жеке шығып айт Нұрсұлтанға. Жеке шығып ол келген кезде айтасың. Бұлайынан болған әңгіме ол. Келген кезде ойларыңа түсе ма? Кімге айтылатын әңгіме сыртта? Или кімге, Нұрсұлтанға қастандықтарың ба? Қастандық емес, Нұрсұлтанға осы жерде отырған кезде барлығымызға пікір айтады ғой, бізде оған пікір айтуға құқығымыз бар. Былай істейікші, Дана, мына жаққа келіңізші. Ой. Өйткені жарнама барысында бір әңгіменің шет жағасын естіп қалдым. Ал, Дана. Мен не айтайын? Сөз өзіңізде, не айтсаңыз да, өз редакторыңызбен мүмкін арада болған әңгімені. Жылағыңыз келіп тұр, жыламаңыз үшін. Жаман бір түрлі болып қалдым, іштей. Ыңғайсыз болып қалды ма? Бірақ? Давай, ты сможешь, Дана. Бірақ ол сөздерді жарнамада айттыңыз ғой, қандай мақсатпен айттыңыз? Ортаға шықсын деген оймен ба? Жай ғана бөлістіңіз бе? Ішіңізге сыймай жатыр. Бірақ қазір айтқыңыз келмейді. Ойыннан от шығады деген осы Нұрсұлтан. Маған қатысы жоқ деген оған. Сізге 100% қатысы бар. Мен білдім осы нәрсе болатынынша. Мен сол үшін өзіңіз соны сезсеңіз, білсеңіз, неге қыздан бойыңызды аулақ ұстамайсыз? Ой, доспыз, тик-токпыз, анауымыз, нағашымыз, басқасы деп. Ой, білдім деп, нәжерде кәз данышпан сияқты, мен сездім деп. Осы керек болды сізге демек, сіз қызды өзіңізге қаратқыңыз келді, осыған қол жеткізгеннен кейін өзіңіздің өзіңізге деген сыйластығыңыз, бағаңыз, о, мен сондаймын, бірақ енді мен не істеймін деген сұрақта отырсыз ғой. Неге өйтіп айтасыз, Жан ағам? Қызға ұнап қалыпсыз сіз. Қыздың анасы сізге қарсы емес екен, ал. Қыздың ішіне сыймай жатқаным осы. Нұрсұлтан маған жылы сөйлейді дейді. Біздің арамызда басқа қатысушылармен жоқ, достық бар дейді, байланыс бар дейді. Ол жай ғана достық болуы мүмкін емес дейді. Жо, Дана мықты ғой, нормально. Кетіріп аламыз. Жылама, не ап жылаусын, братишка. Негіз жанағым, сөйтіп ойнаймыз мен мейман. Демек, тағы да бір дәлел. Қосылайық жобасында қатысушы жігіт пен қыздың арасында достық бола алмайды. Дәл өмірдегідей, я қыз ұнатып қалады, я жігіт ұнатып қалады. Бірақ біреуі жасырып жүреді соңына дейін. Өтірік дос бол. Бірақ сіздің, ой, мен білдім, сездім деген сөзіңіз менің шамыма тиіп кетті. Жаңа ханым, мен сездім деп дұрыс айтпадым. Мен предполагал. Өйткені мен ана күні андай болды да, бірінші келген кезде қосты да, бәрі қосқаннан кейін мен айттым. Қоса айтып жатырмын ғой, сөйлей берсең, адам соны шын деп ойлап қалады да, аяғында соны шығып қалады. Сол айтып келе жатқан нәрсем сол болды. Мен не істеймін, Жаңа ханым? Өзіме де неприятно болып тұр ма ситуация? Жаңа ханым,
Негизинде да болсо жобада бизде соң кездери биздин жигиттер менен кыздардын орну ауысып кеткен сыякты. Бизде жигиттер сезим билдирмейт да, кыздар билдиретин болуп кеткен да. И Дана саган да айткым келет. Мына жерде биринчи болуп билдирген кыздардын эч кайсы бир жетисип бактуу болуп кеткен жок. Өз позорларын өзүздөрү чыгарды да, ошо жерде кайта-кайта беттерине баса берет, баса берет, баса берет. Сенки али кеч эмес, ондо эч кандай да айтпа. Я Нурсултан айтқым келгені TikTok түбіне жетіпті. Просто андай ғой, знаешь, например, сен Дана мен мені күшті араласып келе жаттың ғой, я. Сен айттың, я, ты предполагал, да, то, что Данаға сен ұнап жүрсің, я, бірақ Дана саған, например, ұнамай жатыр, я. Соны кішкене тоқтатуға болады, кішкене осы Дана ортаға шықпай жатып, намек жасауға болады, намек, ой, Дана, например, да, отырып, әңгімелесме, маған, например, ана қыз ұнап қалды деп, Дана сөйтіп намек тасам болатын еді. Негізі предполагал болғанда мен ұнап қалам деп предполагать еткен жоқпын. Бірақ мына сөздерден осындай шығып қалады деп ойладым. Мен де Диана ханым мен айтпады емес айтқанмын сыртта. А сыртта болған негіз. Мен де тупой емеспін ғой, мен де байқаймын ғой қызда кішкене не симпатия бар екен. Бірақ мен сонда қарындас аға. Сыртта айтылған ол дүние. Бүгін де ол нәрсе айтылған. Бүгін де болған жоқ. Бүгін де былай болды. Дана ондай әңгіме болған жоқ дейді. Енді мен тікелей былай айтсам мен болмаймын, бір қашқалақтағаннан түсінетін шығар өзі. Дұрыс қашпағансыз ғой. Жоқ, бүгін мысалға тура осы тема кім бүгін болды, енді шын бол. Әлі де отқан кезде сезбей жатсың ба деді да маған, мен жоқ, мен андай дедім. Жана ханым шыны керек маған неприятно, мен кәбір қыздар сияқты ламаца етіп отырған сияқты болып отырмын олар, бірақ маған вообще ұнап жатқан жоқ мына ситуация. Қызға бос үміт сыйлаған ол сіз. Иә, дұрыс, менен емес, дурак. Отыз екіге ақылды болдым десе әлі ақылды болмаппын Жана ханым. Енді не істейміз енді? Енді бір сезімін сауып сәл алшақтаймын. Адам адам орнын басады ғой Жана ханым. Данаға да келетін шығар, бір күшті тойында қызмет істейміз. Дана, басынан бастап айтып беріңізші, не болды, қалай басталды? Нұрсұлтан сізден кейін жобаға келді. Иә, мен де ол кезде жаңадан ғана келдім ғой, төртінші ма бесінші күн ба келді ғой Нұрсұлтан. Бұрын мен Нұрсұлтан вообще ұнатпайтынмын негізі, тиктоктан енді көретін ғой бұрын отырған кезде жобада. Ол Нұрсұлтан кірген кезде мен айтқанмын, ой білейін ау мынамен мен ұрысатын шығармын деп ойладым да, ұнамайтын мінезші. Одан кейін білмеймін енді сондай болады ма болмай ма, әйтеуір екеуміз жақсы араласып кеттік та. Одан кейін енді білмеймін, өмірде де сондай ғой көп жағдайда. Кіммен жақсы араласып, жақын араласасың, содан кейін андай жылы сөздерде мысалы жүрек келердей сөздер ғой мысалышы. Содан кейін ол маған кішкене ұнап бастады да, болды. Қандай сөздер? Жоқ, ешқандай сөз емес, енді былай жоқ, жылы сөз болғанда жан күн деген ондай жоқ қой. Сіз қалай қашан ұнатып қалдыңыз? Біз аралас жүргеннен кейін ғой сол. Жоқ, енді болашақ жарым ретінде көретіндей деп айтқаныңыз, енді ол арада бір әңгіме болды ма, адамды танып білу жағы қалай болды сонда сіз? Жоқ, біз көп жағдайда Нұрсұлтанмен бірге көп сөйлесемін ғой, мен көп сөйлескен адам былай бауыр басасың ғой, бір жағынан ұнатасың, ұнатпастайсың да, сондай болды да менде. Бұл бауыр басу болып қалды ғой Жана ханым, негізі бауыр басу болып қалды. Сонда енді сіздер сыртта кездесіп жүрген жоқсыздар. Ештеңке жоқ, жаңағы мынаерде даже барсақ бір 100 метр әнерге төбеге Дана кетеді, мен астыға қарайды, и то бір аптасына бір мәрте болмаса былайынан бір кездесіп бір кешке бір жерге отырып болып келгелі бері менде ондай нәрсе болмаған. Жана ханым былай үміттендіріп жіберді деп айтатындай болса. Жана ханым, айта кетсем болады ма, негізі бар ғой енді, шынымен де мен де мұндай картинаны құптамаймын ғой, бағана мөлдір айтып кетті ғой енді, иә Дана не үшін мына жерге енді ортаға шығып алдым дегендей. Бірақ дегенмен де былай да енді қыз уже шығып отыр ортаға, дұрыс па? Енді мөлдір ойлайтын шығар, енді осыған дейін жігіттер барлығы енді сезім білдіре бастады, кішкене жаңағы көкірек пайда болды дегендей ғой, моля ол жай ғана, сен енді мисс болдың ғой, кішкене ер азаматтардың бір сезімі қатты тасып бара жатыр дегенге ойламаймын, жай ғана өздерінің сондай бір арами жаңағы ойларымен жасаған қадамдар. Ал бұл жерде қыз баласы жақсы шықты ортаға, уже енді сезім пайда болып қойыпты, ішіне сыймай жатыр екен. Неге енді ер азаматтар неге деп осыған деген біріндей, если у них не хватает смелости на это, то хотя бы Дана осы жерде жай отырмай, көзбояушылық жасамай айтсын, болды. Нұрсұлтан даже қазірдің өзінде, бірақ та Нұрсұлтан қарап отырмын да саған,
Тоже андай, жо дана мықты ғой ту, дана айтаса, что мен саған ұнамаймын, бәле сен аулақ дегенде отырсың да, күші кірмен де жауапкершілікті өзінің мойнына алсаң ба деген ой. Иә, қазір Айдана сен айтып отырсың ғой, енді жаңа жігіттер сені шынымен ұнатып жасады деп ойлайсың ба? Миссің кесірінен, миссің арқасынан деп, иә? Негізінен миске дейін де маған сезім білдіргендер болған, біле білсең. Мына жерде мысалы дана шығып айтып отыр ғой. Шығып отқанда не ұтады қазір, иә? Мына жерде Нұрсұлтан өзінің мойнына алып отыр ма? Алып та отырған жоқ. Мен Диана ханмен білмей қалдым. Мен дос деп ойлап қалдым. Мен отырады қазір ештеңе айт. Ал әр мына жаққа үміткер келген сайын, бір жағдай болған сайын, оны дана қайта-қайта бетіне баса береді данан. Айдана, сен неге осы адамдарды өзің сияқты көрмейсің? Ал саған келген кезде ол нәрсе болмайды екен да, жігіттерге сезім білдіру, иә? Жігіттерге онда өзің ұқсап қарасай, сен өзің нандай сезінесің Айдана? Білмеймін, басқалардан жоғары ұстағың келеді ма? Басқаларды төмен көргің келе ма? Барлығын бірдей көр, болды, мен басқа ештеңе айтып отырған жоқпын. Жоқ, Моля, мен негізі басқаларды өзімнен төмен көрмеймін, және де мен данаға бағанада айттым. Мен сені шынымен де ажырасқан ер азаматқа қимаймын деп, және де мөлдір егерде есіңде болса, шығып кетсе. Осы жерге Дана келген кезде біз екеуміз екі жақтан Дана талабыңды дұрыстап қой, сен шертіп жүріп таңдайтын қыздардың қатарындасың деп айттық. Но қарашы енді, жақсы, біз енді біз біреу емеспіз, мына жерде ақыл айтып біреу біздің айтқанымызбен жүретіндей. Дана ол сөздерді естіді біздің тарапымыздан. Мөлдірді де сыйлайсың, мені де сыйлайсың ғой. Бірақ сенің басыңа тиді ма? Жоқ. То есть сезім пайда болды. Значит, бұл жерде уже ешкімнің де ақылы бұл қызға керек болып тұрған жоқ. Иә, оның ақыл айтады, не ата-анасы бар ғой, бірақ неге бір ортада отырған адам ретінде, иә, өзімізден кішкентай қыздарға ей, ол дұрыс емес деп айт жүруге болмайды. Сен қазір айтқаның өзін айтып отырсың, дана шығып қойды, енді білдіре берсін деген сияқты қып қана келді. Жоқ, мен бұл кішкене наоборот, подожди, мен бұл жерде қалай айттым, иә, Диана ханым, мен кішкене ан жаққа ұят болсын деп айтып тұрмын да, то что қыз баласы осылай сезім білдіріп отырсың. Мен айтайыншы. Иә, мен мұны жаңа мөлдірдің пікірін айтып кеткім келіп тұр да, айтып отыр ғой, Айдана өзін көбірек үлкенірек ұстайды деп ше, просто былай ғой, Айдана, например, уже вот, ну, ересек адам, иә, өзіне например, жасайтын заттарын жасап алған, иә, квартира алды, машина алды, типа 18 Дана кішкентай қыз, 18 жастағы қызды, и например, Айдана айтқым келгені, типа мынандай да, Дана кішкентай болғанмен енді ішінде ұстай алмай жатса, ничего такого нету в этом. Ортаға шығып айтқанда ештеңке жоқ. Просто Дана үміттеніп қалған, Нұрсұлтан ер деп айтады деп ойлап қалған. Бұл үміттеніп қалу емес, Диана ханым, мен Данаға енді үйтіп айта білмеймін. Сен де же, сен мөлдір, иә, сен күшті айтасың. Бірақ сен андай издевация етіп айтқанда айтасың да, ана сен 18 жасар қызсың, ұялмайсың ба деген сияқты, сондайға келтіргендер келтіресің да, жоқ, дұрыс нәрсе айтасың, қыздың белдіргені ол дұрыс емес. Басқаша бұл жерде дананы сәл сәл не істеп қой, әшейін бауыр басу, бұл жерде махаббат, сезім, еш нәрсе жоқ. Мен өзім сондай нәрсем бар, адамдарға жақып қаламын да, Диана ханым, бірақ бір айдан кейін нерв шығып кетеді, одан кейін шаршап кетеді. Айтып кетсем бола ма? Енді дана айтып жатыр, сонда әлі түсінбеймін, ақылы 30-ға келіп дейді. Жоқ, Диана ханым, мен жоқ. Менше, мен айтайын. Дана, сізге сұрақ. Бұрын соңды шынайы арақатынас сізде болды ма? 18 жасыңызда. Осы уақытқа дейін. Жоқ, шынайы прям болған жоқ, бірақ бір жігітпен сөйлескенім бар. Бірақ қатты емес. Енді осы ортаға келеді жаңа қатысушы болып. Басқа қатысушылар, жігіттер жай қарайды. Дана, сәлем, Дана, сау бол. Привет, пока. Ал сіз келесіз. Ой, Дана, былай да ағалық қамқорлығыңызды ер азамат ретінде қыздың көзіне қалай көрінеді? Қыз сізден қамқорлықты іздей бастайды. Өйткені үйінде Дананың ер азамат жоқ. Ер азаматтың қамқорлығын көріп өспеген қыз. Ал сіз Дананың көзінше әке де бола білетін, аға да бола алатын, дос та бола білетін, Дананың сырын да ешкімге айтпайтын, керек жағдайда ақыл бере алатын ер азамат ретінде көрініп, қыздың жүрегінен аз уақытта да орын алып үлгердіңіз. Ал сіздің кемшілігіңіз, сіз түсінбедіңіз. Данамен тым жақын араласу қауіпті, өйткені қыз өте жылдам бауыр басып қалады, өмірінде ер азамат болмаған соң. Әселдің де жағдай дәл сондай. Ағасы, әкесі болмаған соң, ол ізбасардан барлық ер азаматқа тән қамқорлықты күтеді. Және Дананың жағдайы да тура сол. Жоқ, ал сізге жай ғана қызық керек болды, тикток керек болды, басқасы? Жоқ, тикток керек болған, жаңа күніге емес, бір осы уақытта бір үш видео түсірген шығармыз. Жоқ, ода емес. Диана ханым, иә, Дананы маған бәрі айтады. Мен даже мамам айтады. Шыны керек, мен мамам да айтады. Біздің режиссер мырза да айтады. Қатысушылардың бәрі айтады. Даже мына оператор ағайлар да,
көп адам айтады маған, "Ше, екеуің не деп?" Я, мен де былай қараймын. Барлық жағынан мықты қыз, барлық жағынан күшті де жанаған мен жоқ. Бірақ мен менім жанаған бір шетінен жасым бар. Бір шетінен жасым бар. Өтірік жасты айтпаңыздар. Екіншіден сезім болу керек қой жанаған бір таңсық бастау үшін. Дана, микрофонды алыңызшы. Айтасыз. Айту керек. Бұдан кейін бұл тақырыпқа енді оралмаймыз. Иә. Мен қателігім мынандай да, мен ер азаматпен сөйлесіп, жақын араласып қалсам шы, бір екі үш күн. Тез бауыр басып қалам да. Осындай, ер азаматпен мен жігітпен даже дей салайыншы, ер азамат демей қояйын. Жасы үлкен болғаннан кейін де мен ол кісімен түсінеді да, Нұрсұлтаншы былай көп жағдайда поддержка беріп, қолдау бере алатын адам да. Менде сол жаман да, мен сол минусымды білемін. Тез бауыр басып қаласыз. Жылы сөйлесе. Иә, қолдау көрсетеді да былай. Мен әкелік махаббатты білмеймін ғой, мен көрмегенмін да, ондай сезіп те көрген жоқпын ғой енді. Просто сондай да, менде сол минусымды мен қанша өзіммен жұмыс істесем де, именно сол жібермейді да, именно сол минус қалып қала береді менде, сол менде минус да. Жігітпен қалай сөйлесіп бастаймын, сол егер маған жақын сөйлеп, күліп қарап, "Данышка, я, бәрі жақсы болады" деп нетсем, менде уже андай да, менде даже, может, Нұрсұлтанға шынайы сезімде жоқ шығар. Просто менде былай да, психология ғой, обман дейді ғой. Жай бауыр басу болған шығар мүмкін. Сол үшін мен ана жақта осылай отырмын да, халықтың алдында. Халық жырылып жатқан шығар, ана жақта нағызын ес дұрыс емес, 18-ге келіп алып, ес дұрыс емес па нағызын деп. Просто әр адам оны өзін түсіне бермейді да, пока да человек вот так вот осы басына ұрмағанша адам түсінбейді да. Сол мен аяқта. Анаңызбен не деп сөйлестіңіз Нұрсұлтан жайлы? Жоқ. Мама мен Нұрсұлтан, мама менен сұрайды, "Нұрсұлтан саған ұнай ма" деген сияқты, мен үндемеймін ғой енді. Мама да соны маған айтқан басында негізі. Саған ол кісі енді былай поверхностьны айтады ғой, жай ғана үстінен ше. "Дана, сен өзіңде ойланып қара, асықпа" деген сияқты ше. Ол может, сен әкенің махаббатын білмегеннен кейін ғана былай соған тартып тұрған шығар деп ше. Сол одан кейін мама соны ғана айтты да, мен ол енді мен оны білемін ғой негізі, іште жүрмін, менде көз бояушылық қой, менде де болды. Сол айтайын дегенім. Диана ханым, жылама деймін, неге жылап отырсың? Жылайтын нәрсе болып отырмын. Диана ханым көңілі ғой, жас қой, мен өзімше бір андай бір жаман сезініп отырмын, жаңа сезім екі есе болды маған. Анаяқ мынаяқ кетті, енді Дана жылаған вообще удардан удар болып тиіп жатыр. Енді Диана ханым былай жасаса қалай болады енді? Сіздер енді былай бір че то, мына сөз өтіп кетті да, қазіргі сөз шыны керек, кәдімгі бір шынайы өтіп кетті да. Бір күн кездесу демей ақ қояйын, Диана ханым бізге енді аптаға дейін берсеңіздер, біз бір кездесуден ештеңке шеше алмаймыз деген ағам. Осы демалыс күні бар, суббота бар, сол енді аптаға біз нақты сөйлесіп, уже как положено, уже сезім айтылды бұл жақтан. Енді мен бұл айтпаған, айтатын балды тиіп қашты мен ойладым, ой прикол ғой, ойнай ма деп. Оказывается, действительно жылап жатқаны Диана ханым. Егер сізде де возможность болса, сіз үшін жылап жатқан жоқ, мен жай ғана әке тақырыбын көтерген соң көзіне жас алып қалды. Бірақ бәрібір анау бар, мынау бар, мен үшін жылап жатыр. Енді Дана қарсы болмаса, бірінші очередь Дана қарсы болмаса, енді мынадай Дана да қазір ойлап қалуы мүмкін ғой, типа мен жыладым, типа маған сөйтіп істеп жатыр. Жоқ, ондай емес, ондай емес. Сондықтан бір берсеңіздер, бір бізге де бір сөйлесіп көрсек, әңгімелесіп, бір тоқа тері бір шешімге келеміз. Мен де жас бала емеспін ғой, не істейтін дей. Ой, сіз кәрісіз ғой. Ол рас. Сөйлесіп көрейік дейді. Бір-екі рет кездесіп, сенбі бар, жексенбі бар. Дүйсенбіге дейін. Я, жарайды. Көрейік, келесі апта. Бүгін аптаның қай күні өзі? Четверг па? Четверг. Бейсенбі. Міне, бүгін кездесесіз, жұма кездесесіз, сенбі бізге өздеріңіздің, "Я, біз таныстықты бастаймыз" немесе "Біз таныстықты бастамаймыз" деген жауапты айтасыз. Иә, сондайға. Ал дүйсенбі кәдімгідей сізге де, сізге де үміткер алып келеді. Иә, болды. Келістік пе?
Ұлбосын әпке? Я жана Нұрсұлтанның сөзін мен де айтайын деп отыр едім. Нұрсұлтан танысып көрші деп. Шынымен де кім дана да маған былай шет жағасын айтқан бүгін. Бірақ анеугін айтқан. Сіз енді сіз үлкенсіз ғой, сізді түсінем. Сізге бір не айтсам ба деген мен ойымда жоқ ол. Бүгін айтқан кезде мен осын айтайын деп едім деп. Я мен былай Нұрсұлтанды ұнатам деген бір несі болды. Мен Дананы жақсы түсініп отырмын, Дана, жаныма шейін. Жыламаш. Мен де жылап қалдым сен жылағанға. Екеуің танысып көріңдер. Мен я Ақтөре. Бүгінгі білдіргісізсіз. Сіз бастадыңыз ғой. Дана, сен жазасың Нұрсұлтанға деп. А, кінәлі мен ба? Сіз? Жазған адам кінәлі емес. Жоқ. Мен жазған жоқпын ғой. Я, вообще, Дана хан. Әр нәрсеге әр нәрсе себепші дейді ғой, Дана хан. Может, себеп шығармыз, я. Может, бақыт болып кететін шығар, может, я, әкешең қарсы емес екен, может, Нұрсұлтан ойланар деген сияқты қой. Бұл жерде бақытты болсаңдар, бұл жер қосылайық қой, қосу керекпіз ғой. Дұрыс. Қосылыңдар, не істейсіңдер? Көрек енді. Бірақ таныстық басталған жоқ. Бұл жай ғана сөйлесу. Разобраться еді бір-бірімізге. Түсініп алу үшін одан кейін дайын болсаңыздар, я, немесе жоқ, бізден түк шықпайды десеңіздер, жоқ деген жауапты сен бүгін естейміз. Келістік қой. Өйткені дүйсенбіден біз үміткер кіргіземіз. Үміткер, я, болды. Дана? Разысыз ба, ризасыз ба, ренжісі жоқ па? Неге ортаға шығарып алдыңыздар деп, ертең қазір ренжіп жүрмеңіз, жылап. Нұрсұлтан мені көз жасымды көріп қана бүйтті сүйтті демеңіз. Олай емес, бұл сізге де, және Нұрсұлтанның өзіне де мүмкіндік. Өз өзін тану үшін. Келістік қой. Рахмет. Жайғасыңыз.